Гонконгтың кеден қызметі піл сүйегінің соңғы 30 жылдағы еңірі партиясын тәркіледі. Контрабандалық тауардың салмағы 8 тоннаға дейін жетеді. Қара нарықтағы құны шамамен 9 миллион ақш долларына бағаланған сүйектер Малайзиядан кеме арқылы жеткізілген. Осы іске қатысты 3 адам қамауға алынып тергеу амалдары жүріп жатыр. Айта кеткен жөн, Қытай піл сүйегін өткізудің ірі нарығы саналады. Одан аспан асты елінде аса танымал маджонг ойынына арналған заттар жасалады. Алдын ала мәлімет бойынша қаскөйлер контрабандалық тауарды осы Гонконгта сатуды жоспарлаған. Алайда көп жылдық тәжірибемізге сүйене отырып, піл сүйегіне деген сұраныстың тек Қытайда ғана емес, өзге елдердің қара нарығында да жоғары екенін білеміз. Оның үстіне 8 тонна деген үлкен партия. Сондықтан қаскүнемде жасырын тауардың бір бөлігін таяудағы мемлекеттерге жеткізуге де дәмелі болған деген болжамды жоққа шығара алмаймыз.